Кәсіби әлеуметтік қызметкерлердің ұлттық альянсы атынан саяси додаға түсіп жатқан Қарақат Әбден бүгін ұлттық мейрамды ақ жаулықты аналардың ортасында атап өтті. Президенттікке үміткер елордадағы өнерлі ұжыммен дастархан басында емен жарқын әңгімелесіп, ауыл әуезді ән тыңдап үлкендердің батасын алды. Осылайша рухани демалысты үгіт насихат жұмыстарымен ұштастырған кандидат өз сөзінде республика күнінің маңыздылығына да тоқталды. Президенттікке үміткердің республикалық және өңірлердегі штабтары кестеге сай жұмыс істеуде. Қарақат Әбден алдағы күндері Павлодар мен Абай облыстарының жұртшылығымен кездесуді жоспарлап отыр.